Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüş onlarına kızgın karşılayınız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada buluvatkan gün tertibdeki haberlerine huzurunlarla sunuşturuşumuz. Kınamızda dikkatler ekranımız bolsun. Xitay Saharov mukofotining ilham to'xtog'iga berilishiga qattiq narozilik bildirdi. Xitay rejimi 25 oktyabr bayonot e'lon qilib, Yevropa parlamentining bu yillik Saharov fikr erkinlik mukofotini ataqli Uyg'ur ziyolisi ilham to'xtog'iga berilishiga qattiq narozilik bildirdi. Fransiya agentligining xabar qilishicha, Xitay tashqi ishlar ministrligi ilham to'xtog'ini terrorchilik bilan ayiblab, Yevropa parlamentini bir terrorchini mukofotlash bilan tanqidlagan. Yevropa parlamenti prezidenti David Sassoli 24 oktyabr bu yillik Saharov mukofotining 2014 yili Xitay rejimi tarafından qo'lga olinib, muddatsiz qamoqqa hukm qilingan Ilham To'xtog'iga berilganligini jakarlagan edi. David Sassoli Ilham To'xtog'ining Uyg'ur Xitay xalqlari orasidagi dialog va tushunishni ilgari surgan bir ziyoli ekanligi, uning bu jihatdagi xizmati va ko'rsatgan jasoratining mazkur mukofotga loyiq ko'rilganligini bildirgan edi. Lekin Xitay tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Hua Chunying bu mukofotning Ilham To'xtog'iga berilishida masala borligini ta'kidlab, "Men Yevropaning Xitayning ichki ishlariga uning adliya egalik huquqiga hurmat qilishini, bir terrorchini mukofotlashdan saqlanishini umid qilaman," dedi. Hua Chunyingning ilgari surishicha, u bu mukofotning qandoq mukofot ekanligi, uning ahamiyati, qimmati yoki qandoq ta'siri borligini bilmaydi ekan. Yana bir tarafdan Amerika Kengash Palatasining Tashqi ishlar komiteti bu mukofotning Ilham To'xtog'iga berilganligini tabrikladi. Mazkur komitetning 25 oktyabr Twitter'da e'lon qilgan bayonotida bu mukofotning Ilham To'xtog'ining hayotini Uyg'urlarning huquqiga beg'ishlanganligiga berilganligi ta'kidlanib, biroq 2014 yili umrlik qamoqqa hukm qilingan Ilham To'xtog'i mukofotni o'z qo'li bilan ololmaydi. Ilham To'xtog'i cho'qim qo'yib berilishi Xitoy millionlagan Uyg'urni bostirishni to'xtatishi kerak deyildi. Amerika muavin prezidenti Mike Pence'ning so'zi Xitoyni qattiq bearam qildi. Amerika muavin prezidenti Mike Pence'ning 24 oktyabr Washingtondagi Aql Ambri Wilson markazida so'zlagan Amerikaning Xitoy siyosati haqidagi nutqi Xitoy rejimini qattiq bearam qildi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi 25 oktyabr Mike Pence'ning so'ziga inkas qaytirib, uning so'zlarini takabburlik, ikki yuzlimichilik bilan ayibladi. Mike Pence payshanba kuni Wilson markazida so'zlagan nutqida Xitoyning qarz diplomatiyasi, harbiy kengaymichilik, diniy erkinlikni bostirish, nazorat davlati barpo qilish siyosati yurgizib, erkin savdo va adil raqobat prinsiplariga xiloflik qilib kelayotganligi, Amerikaning manfaati va qimmat o'lchamiga buzg'unchilik qilayotganligini ta'kidlagan. U nutqida yana Uyg'urlarni tilga olib, Xitoydagi millionlagan etnik millatlar va diniy guruhlar kommunist partiyaning diniy e'tiqodi va madaniyatini yo'qotish urinishiga qarshi tirkalmoqda. Xitoy kompartiyasi xristian poplarni tutqun qilib, Injil setishni chekladi. Cherkov va masjidlarni chaqib, 1 milliondan ortiq musulmon Uyg'urni qamadi. Biz Beijingni uning Sharq Turkistondagi musulmon xalqlarga tutgan muomilasini javobgarlikka tortdik. Prezident Tramp texi o'tgan oydala Xitoy kompartiyasi amaldorlariga viza cheklamasi qo'yib, Uyg'ur va boshqa musulmon millatlarni bostirgan va uningga hamkorlashgan 20 Xitoy JH idorasi va 8 Xitoy shirkatiga embargo yurgizdik degan edi. Fransiya agentligining xabar qilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Hua Chunying juma kuni Amerikaning mas'uliyatsiz fikrda bo'lishini to'xtatishini talab qilgan. U Amerikaning butun axloq iznolarini va ishonchlikligini yo'qotganligini, Washingtonning ikki davlat munosabati va o'zaro ishonchga ziyon selishni to'xtatishini talab qilganligini bildirgan. Bu Mike Pence'ning yaqinqi bir yil ichida ikkinchi qatim nutq so'zlab, Amerikaning Xitoy siyosatini sharhlashi va har ikki qatimda Uyg'urlarni alohida tilga olishidir. Muzlab o'lgan 39 kishining orasida Vietnamlikning ham borligi o'tirg'i chiqdi. 26 oktyabr Angliyaning Essex Waterglade shirkatiga qarashli yuk avtomobilda o'lgan 39 kishining orasida Vietnamlikning ham bor ekanligi oshkorlandi. 24 oktyabr taratqularda 39 Xitoy fuqarosining muzlab o'lganligi e'lon qilingan bo'lib, Essex Waterglade shirkati Angliya saqchilariga yuk avtomobilda o'lganlarning 31 er 8 ayol ekanligini, bularning Xitoy fuqarosi ekanligini bildirgan. 25 oktyabr Angliya saqchi doiralari muxbirning o'lgan kishilarning kimligi haqida so'ragan savollarga javob berib, o'lganlarning yanida ularning kimligini isbotlaydigan pasport yoki kimlikka o'xshash hech qanday isbot bo'lmaganligidan ularning kimligini dalillashga amalsiz qolganligini, tekshirish orqali o'lganlar ichida Vietnamlikning ham bor ekanligini
сақшыларының техімі үшкерлеп тәкшірішке баштығалықыны білдірді. Өлгелерінің Қытай пұқырасы ешкерлікі хақыды қабар тарқалған декен, Қытайның Әңгілияді тұрышық әлшіханысы Әңгілия сақшы дайырлер білен ала қылып еніқліған. Әңгілия сақшы тарап өлгелерінің кемлікінің намәлім ешкерлікіні білдірген. Қытай Ташқы ішлер министрлігі баянат елан қылып, хазіргіші бұл кішілерінің Қытай пұқырасы ешкерлікіні еніқлі алмағалықыны етқан. Аталмыш қошмақ тұққалар ұйғыр өріп адетлеріні иғыр дәрежеді дәпсенді қылмақты. Әркен Асия радиосының Қашқарға қарата еліп барған телефон зияратлары давамыда езіді вәзіпі өте аватқан қадымлардың бірі, ахалыларының өйлерге қонғылы келген аталмыш қошмақ тұққаларының әммесінің дегідәк әрекелігі. Орын етішмеген әхвал астыда өй егісі білен бір карватты ятыдығалықы, әр аялдап айырмайдығалықы, пәкәт карватты азырақ арлық құйып қойдығалықыны тілғалған. Яны бір қадым бұ бір карватты етішінің милләтлер іштіпақтықыны күшейтіш үшін ішкәлігіні ілгірі сүрген. Қытай тәжауызшылары Шарқы Түркістанды елі құйватқан аталмыш қошмақ тұққан сиясының ижрасы давамыда ахалылар білен ішта, тамақта вә етіп құпышты білі бұлыш тәшәббісі бойынша ұйғырларының өйлерге қонғылы келген Қытай кадрларының ұйғыр өріп әдетлеріні иғыр дәрежеде дәпсенді қылып атқанлығы ашқарланмақта. Мұхбірінің телефонына құбыл қылған юқырдегі езігі қызмет күшкен бір хадым аталмыш қошмақ тұққанларының қонғылы келген айледегі әхвалы хақыда бір қысым тәфсилатларына ашқарылды. Мәзкур езідегі бір мәхәлле баштығы қошмақ тұққанлар хақыда юқырды дейілгенлерінің тоғырлығыны дәлелдеді. Лагер шахиди Гүлбахар Джелилованың Тайвандегі гуахлықы зор тәсір қозғады. Лагер шахиди Гүлбахар Джелилованың 24-ші октябрь күні Тайван парламентіде берген гуахлықы халықара мәтбуатлар ва іжтимаи таратқыларда күшілік инкас қозғады. Тайван Шарқы Түркістан жәмиетінің рәйісі адвокат Хы Чаудың әпенді Әркен Асия радиосының зияртын қобыл қылып, лагер шахиди Гүлбахар Джелилова ханымның лагерлар хақыдегі гуахлықының күшілік инкас пайда қылғанлығыны білдірді. У бу гуахлық паалетіні Тайван Шарқы Түркістан жәмиеті білен Тайван Тибет Достық жәмиеті бірлікті ұйыштырған сепілсіз түрме ұйғырларының бүгіні намлық көргәзмінің мұхим тәркебі қысмы ішкәлігіні тәкітләп өтті. У мұндақ деді. 24-ші өктәбір әтіген саат 10-да Тайван парламентіде өткізілген гуахлық беріш жиғынында Гүлбахар Джелилова ханымның гуахлық баянаты Тайван тарихыда түнчі қытым лагер шахидлерінің Шарқы Түркістандегі йығылыш лагерлері хақыда Тайван халқыға берген гуахлығы болып есептелінді. Бұл қытымлық гуахлық беріш жиғынының нақ майдан көрініші инглизге таратқылар, Қытайшы таратқылар ва ижтимаи алақы мүнбәрлерде кең тарқытылды. Уйғур ханым Гүлбахар Джелилова өзінің лагердегі ішінішлік кешірмешлеріні Илхам Махмуд әпендінің тәрджемалықыда аңлатты ва аңлығычыларда зор тәсір қозғыды. Инглизге чықыдыған Тайбей вақты гезіті, Қытайшы чықыдыған Хөрлиет вақты гезіті, Әркен Асия радиосы еңі агенетлық, бүйік Ира қатарлық, дөулет іші ва халықаралық таратқыларда бұ хабар баш сәхибідін орын алды. Аңлық ұчыларды хақиқатамы зор тәсір пайда қылды. Тайван Шарқы Түркістан жәмиетінің рәйісі адвокат Хы Чаудың әпендіяна Гүлбахар ханымның 25-26 октябрь күндері Тайбей шәһәрідегі 28 феврал хатыры сарайда Дүния ұйғыр құрылтайының Япония ва Тиніч океан райондегі вәкілі Илхам Махмудның риясатшылығында доклад беришке орынлаштырылғанлығыны білдірді. Дүния ұйғыр құрылтайының Япония ва Тиніч океан райондегі вәкілі Илхам Махмуд әпенді зияретін қабыл қылып, лагер шахиди Гүлбахар Джелилова ханымның Тайванда өткізілген гуахлық беріш паалиеті ва мәзкур паалиетінің мақсаты хақыда тоқталып өтті. Илхам Махмуд әпендінің білдіруінше 24 октябрь Тайван парламентіде өткізілген мұхбірларға баянат беріш паалиетіге Тайван демократияны ілгірі сүріш партиясының Тайван парламентідегі әзасы Лин Чжиңи ханым, Дәуір күші партиясының Гаошуң шәһәрлік парламентідегі әзасы Хуан Чжиги ханымлар қатнашқан. Илхам Махмуд әпендіяна Гүлбахар ханымны Тайванға әкеліп, мәзкур гуахлық беріш паалиеті өткізіштікі мақсатның тайванліктерге ұйғырлар ұшыраватқан зұлымларының хақиқи юзіні аңлытыш ішкәлігіні тәкітледі. Русия қысымлары Түркия чиграсыға етіп келді. Түркиядегі әр қайсы ақпарат орларының бүгінгі хабарларды білдірілішчә, Русия Дәулет мұдапия министрлігі баянат елан қылып, тәхминен 300 рус хәрби сақшысының Түркия-Русия чиграсыға етіп барғанлығыны білдірген. Баянатта Түркия білен Русия отырысыда Сочиде хасыл қылынған келешімге асасын әбәтілген запас қысымларының Түркия-Русия чиграсыға етіп барғанлығыны, бұл қысымларының бүлгінші террорлық тәшкілаты ЕПГ, ПКК ұнсұрлары ва қорал ярағыларының Сүрия-Түркия чиграсыдың 30 км сыртығы чықырышқа ярдам қылдығанлығыны.
Мәзкөр запас қысымларының Чечения Жумхуритидегі Росия армиясыдегі әрбей сақчылар алайды вәзіпілеріні өтәш мәқсіде Сүрияге етіп барғалықыны ашқарлыған. Баянаты яна Росия Сүриядегі Химеймим Хава армия басыға 20-дін артық қаплан вә тәйфін намлық броней виктларыны әуәтідіғалықы хақыдымы мәлімат берген. Лагер сүртедегілерінің әхвалымы ічінішліқ. 25 октябр ijtimoiy uchur vositalarida Xitoy tajovuzchilarining lager sirtida qolgan xalqni yuzlik nomer o'lchami vositasi bilan kontrol qilayotganligi oshkorlandi. Xitoy tajovuzchilari Sharq Turkiston xalqini keng ko'lamli jazo lagerga qamab, ularning diniy e'tiqodi va milliy madaniyatidan voz kechishga majburlash bilan to'xtab qolmay, lager sirtidagi har bir kishiga maxsus daftar turg'izib, yuzlik nomer o'lchami vositasi orqali ichinishlik holda kontrol qilmoqda. Оларны дәптәрдегі жоғланма нұмыр үшін әр вақыт ахаллар комиттіғы маслышықы мәжбүрлімақта. Ахаллар комитеті орынлаштырған паалетке қатнашмаса, қошмақ тұққынны яқшы күтмесе, Қытайлар білән инақ өтмесе нұмыр тартмақта. Ерішкен нұмыры 90-дың 95 кіші болса, лаяқатлік деп бағаланмақта. 90-дың төмен болса, лаяқатлік болмаған деп бағаланып, 95-дың юқыры нұмыр алғаларға тәқдірнамы берілмекте. Мәлім болышча, Қытай тәжавузчылары лагер сыртыда қалған халықны қиыры яш кесел демей, байрақ чықырыш мұрасымыға чықышқа мәжбүрлімақта. Хөрмәтлі телевизор көрушілер, шуна қылып бүгінгі хабарларымыз мұшияда ақырлашты. Әдік хабарымызды көрішкі шәсілеріне жанабы Аллах тапшырмыз. Шуна қылып программа ақырда экран арқысы ке барлық қызмет ашырмаға көптің көп рахмет етімен. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.